Қазақстандықтарға жаппай азық түлік сатып алудың қажеттілігі жоқ. Бүгін сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов халықты сабырға шақырды. Үреге бой алдырып, дүкендерде дүрбелен жасауға болмайды, деді ол. Өйткені елімізде азық түлік тапшылығы жоқ. Тұрақтандыру қорында қажетті әлеуметтік маңызы бар тағамдар жеткілікті. Коронавирусқа қарсы қабылданып жатқан шаралардың арқасында мемлекетімізде карантиннің ұзақ уақыт болмайтынын да айтты. Азық түлік бағасы да көтерілмейтініне сөз берді. Облыстарда жедел штаб құрылған. Олар күнделікті тауарлардың бағасына мониторинг жүргізіп отырады. Қазақстанда азық-түлік қауіпсіздігінің жоғары деңгейі байқалады. Қазақстанның негізгі ұстанымы бойынша импорттық жоғары үлесі байқалатын тек қана тауық еті мен қант сияқты тауарлар бойынша біз көріп отырмыз. Алайда бұл тауарларда көршілес Ресейде, қазір көріп отырмыз, оның орысша айтқанда перепроизводствосы байқалады, сондықтан бұл жағынан да ішкі нарыққа осы тауарларды жеткізу жағынан ешқандай проблема жоқ. Сондықтан бүгінгі ішкі нарықта ешқандай дефицит жоқ деп айтуға болады. Сондықтан жаңағы шығып отырған WhatsApp-та, басқа да әлеуметтік желілерде таратылып жатқан суреттер бойынша бүгінгі ажиотажға ешқандай себептер жоқ деп айтуға болады. Дегенмен Бақыт Сұлтанов тауар айналымы өткен жылмен салыстырғанда екі есеге төмендеп кеткенін де жасырмады. Бұл жағдай Ресеймен тапшы тауарлар алмасуға мүмкіндік беріп отыр. Ал ауыл шаруашылығы министрі он күріш, макарон, картоп, ет жетіспеушілігі мәселесі туындамайтынын айтты. Өйткені негізгі азық-түлікке ішкі сұраныстың 80% өзіміз жауып отырмыз, деді ол. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік қоры 5-6 айға артығымен жетеді деп мәлімдеді. Бүгінгі ақпарат бойынша 1,2 миллион тоннадан астам әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының қоры бүгінгі күні бар. Бұл егер әр адам басына шағатын болсақ, бүгінгі бар қорымыз 5-6 айда елімізді қамтамасыз етуге толығымен жетеді. Бұл қазіргі кездегі бар өнім, бұдан басқа өздеріңіз білесіздер, ол өнім дегеніміз күнде өндіріліп отырады. Мынау ұн, қант сияқты өнімдер, ет, сүт өнімдері бүгінгі күні ол өндіріс тоқтап жатқан жоқ.